Өртпен арпалысатын мамандардың мына киімі шахардағы студенттердің қолынан шыққан дүние. Ерекшелігі де жаңашылдығы да сол. Костюм осыған дейін еш жерде қолданылмаған отандық бірегей материалдан тігіледі. Ғалымдардың айтуынша, бұл мата қиындылары Қазақстанда өз деңгейінде бағаланбаған. Берік әрі жоғары температураға да төзімді материал барлық сынақтан өткен. Дополнительной защиты рабочего пожарного. Қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін біз құрамында отандық жүн талшықтары бар материалдардан тоқуды ұсынып отырмыз. Екінші және үшінші сорттағы бұл талшықтарды қазір Қытайға сатып жатырмыз. Тіпті өртеп жатқанымызда жасырын емес. Жаңа өнімді жасаушылар 2,5 миллион теңге болатын мемлекеттік грантты жеңіп алды. Енді олар киімнің үлгісін жасайды. Тігіп беруге көмектесетін өндіріс орындары да табылды. Су жаңа костюмды арнайы қызмет еңбеккерлері биылдан кешікпей киеді. Жас ғалымдардың инновациялық дүниелері бүгінде жеңіл әрі тамақ өнеркәсіп орындарында енгізілуде. Мамандардың пікірінше, қазір өндірісшілер жаңа технологияларды қолданудың қажеттілігін түсініп жатыр. Себебі жаңа идеялар бәсекеге қабілетті болудың кепілі дейді. Қазіргі өндірушілер өнеркәсіп өнімділігін табысын арттыратын жобаларға қызығушылық танытуда. Сәйкесінше сол жобаларға қаржы құяды. Айта кету керек, енді инновациялық технологияларды қолданатын өнеркәсіптер салық бойынша жеңілдіктерге қол жеткізеді. Студенттердің айтуынша, мұндай мемлекеттік қолдау жобаларды жандандыра түседі.